Елімізде тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы туралы заң жобасы әзірленіп жатыр. Жаңа жылдыққа сәйкес пәтер иелері кооперативтерінің жұмысы тоқтауы мүмкін, ал оның орнына сервистік компаниялар пайда болады. Осылайша баспаналарға қызмет көрсету басқаша ұйымдастырылмақ. Алдағы өзгеріс жайлы толығырақ келесі бейнематериалымызда баяндаймыз. Қазір парламент мәжілісінде тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы туралы заң жобасы қаралып жатыр. Келешекте депутаттардың талқылауындағы дәл осы құжат негізінде бірнеше жаңашылдық пайда болмақ. Мәселен, көпқабатты әр баспанада бірыңғай ақпараттық жүйе іске қосылады. Оған тұрғындар өздерін толғандырған сұрақтарын жолдайды. Ай сайын беріп отырған ақшалардың қайда және қалай жұмсалып жатқандығын тексереді. Законопроект приведет к развитию бизнеса. Сонымен қатар заң жобасы еліміздегі бизнестің өркендеуіне де мүмкіндік жасайды. Жаңашылдыққа сәйкес пәтер иелерінің кооперативі төрағаларының жұмысы тоқтайды. Оның орнына сервистік компаниялар пайда болмақ. Баспана иелері белгілі бір көлемдегі ақшаны ай сайын сол ұйымға беріп отырады. Кәсіпорын өкілдері өз кезегінде шатырды жөндейді, ауланы тазалайды, жедел сатыларды қалыпқа келтіреді. Бір сөзбен айтсақ, үйдің күтіміне қатысты барлық істі атқарады. Осы жерде мәселе туындайды. Қазіргі күні Петропавлда жалғыз ғана сервистік компания бар. Оны Юрий Командриков басқарады. Бірақ заң жобасы бекітілмегендіктен оның City Group атты серіктестігі жұмысын әлі бастамапты. Дегенмен жерлесіміз қазір 4-1 пәтер иелері кооперативінің төрағасы қызметін атқарады. Болашақта азамат осы ұйымдарды біріктіріп және тағы да басқа үйлерді қатарына қосып, қызу еңбек етуге ниетті. Идет большое недоверие. Қазір көптеген пәтер иелері кооперативтерінің ісіне тұрғындардың көңілі толмай жатыр, сондықтан сервистік компанияларға басымдық берілуде. Менің ойымша бұл дұрыс. Себебі мұндай ұйымдарда жұмыс сапалы жүргізіледі, әрі мамандар саны жеткілікті болады. Әйтпесе қазір кооперативтерде кейбір қызметкерлердің қатары аз, немесе мүлде жоқ. Мысалы, менің қарамағымда бір сантехник бар, ол үш үйдің шаруасымен айналысады. Юрий Командриков айтып отырған сантехниктің есімі Олег Тарасенко. Маманы жалғыз өзіне жұмыс істеу оңай емес екендігін айтады. Әсіресе көктем, күз мезгілінде еңбек ету қиынға соғатын көрінеді. Новый проект упростит обслуживание дома. Заң жобасы қабылданса, сервистік компанияларда жұмысшылардың саны артар еді. Мысалы, менің қасыма тағы бір немесе екі сантехник келеді. Соның арқасында бәріміз істі бірлесіп тындырып тастаймыз. Аула тазалаушы электриктердің де қатары көбейеді. Нәтижесінде үйдің жағдайы жақсарары сөзсіз. Жалпы бүгінгі күні Петропавлда 1074 көпқабатты тұрғын үй бар. Ал облыс бойынша көп пәтерлі баспаналардың саны 1700-ге жақындайды. Осы нысандардың 400-ден астамы күрделі жөндеуді талап ететіндігін айта кетейік. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.